тағдыр кімге болсын тосын сыйлар дайындап тұрады. Бақытты сәттерден ләззат алып, бейқам өмірге үйренген жандардың басына үйірілген қиындықтар орны толмас қателіктерге жол салуы мүмкін. Өмірдің берген сынағын сый деп қабылдап, одан шығар жолды іздеудің орнына әлсіздікке бой алдырып, жеңілістің ащы дәмін тататындар да аз емес. Тағдырынан жеңілген адам кімді кінәлай? Мүмкін өмірдің шырайын алдырған иірімі төзімділікті шыңдайтын өткел болар. Сол өткелден өтіп, өмір иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Дархан бір жыл бұрын ажырасқан, қызын жалғыз тәрбиелеп отырған әке. Кішкентай десе бар жанын беретін әкенің тек бір ғана кемшілігі бар. Ол қызының анасымен көрісіп тұруға қарсылығы. Сен ба, неменеге келдің? Дархан. Сөз түсінбейсің ба не? Дархан, олай болмайды. Кіргізші мені, қызымды көрейін. Жоқ. Қызыма сенде ана жоқ. Сен ана емессің. Дархан, құлың болып кетейін, өтінем. Қызымды бір құшағыма қысайыншы. Жоқ, ол сені енді ғана ұмыта бастады. Тағы көрсе, жылап қалады. Қызыма қиын болады. Сондықтан көрсетпеймін. Дарханда сезім деген аты мен жоқ. Сезуден, сезінуден жұрдай адам. Мен ойламаса да, қызымызды неге ойламайды? Қызымыз әлі кішкентай. Мені сағынып жылайтын да шығар. Мен бұл адамға не істеп қойдым? Адам болған соң сезім өшпейді емес пе? Менде де солай болды. Дарханға деген махаббат сезімі өшті. Мен басқа адамды ұнататынымды білген кезде, Дархан бірден үйден қуып шықты. Сол күннен бастап қызымды көрмедім. Сотта мені сатқындығы жасады деп айыптап, баланы ұрып соғады деп, жұмыста қиыншылықтарың бар екенін айтып, бала тәрбиесін өз қолына алды. Ал енді мен не істеймін? Қызымды бір көріп қалу үшін қандай амал жасасам болады екен? Бұдан кейін сені осы үйдің есік алдынан көрмейтін болайын. Сен соттың шешімін ұмыттың ба не? Ә? Сенің қызыма деген ешқандай құқығың жоқ. Дархан, мен бір амалын табамын. Оған сенім мол. Өйткені сен арман мақсатыңа жету үшін өзің сатудан да тайынбайтын әйелсің. Бұл әйелді көргім келмейді. Дидары көз алдыма келсе, өзімді жайсыз сезініп кетемін. Бір жағынан сезім әлі де бар. Жақсы көрем. Бір жағынан маған жасаған опасыздығынан кейін ол жаққа бұрылып қарай алмаймын. Мен еркекпін. Менде намыс бар. Дархан, осы ойың бір күні қате екенін түсінесің. Сонда барлығы кеш болады. Баршы. Қызым, не істеп отырсың? Ойна отырым. Қызықты ма? Иә, қызықты. Қызым, мен... Қызым анасын қатты сағынды. Бір жыл өтсе де әлі ұмытпаған. Анашым деп жылап, іздеген кездері өзімді қоярға жер таппай кетем. Қызым мен анасын екіге бөліп айырған адам сезінем. Бірақ, менде не шара бар? Бұл менің жіберген қателігім емес. Егер де барлығы қолымда болар болса, сол бір жыл уақытты кері шегеріп, Жазираның қателік жасауына жол бермес едім. Ал енді барлығы да кеш. Қызым, біздің үйге бір тәте келеді. Анам ба? Жоқ, қызым. Жақсы тәте келеді. Сен сол тәтені ана деп айтасың ба? Жоқ. Жарайт, қызым, өзің біл. Менімен ойнайды ма? Иә, қызым. Ол сенімен ойнайды, сені қыдыруға апарады, сені қатты жақсы көретін болады. Анам сияқты ма? Иә, қызым. Е, жаным, ақылдым. Жайғас, қысылма. Осы біздің үй.
Өзің де көр. Осы күннің туғанына да сен алар емеспін. Неге? Мені жақсы көретінді білемін, бірақ қызың үшін мені шақырмайды деп ойлаған едім. Сен менің қызымды, өз қызыңдай жақсы көріп кететін болсаң? Жан, мен сені жақсы көрем, саған қатысының бәрін жақсы көрем. Сенің қызыңды, сені қаншалықты бағаласам, соншалықты жақсы көретін болам. Ай, бәрекет. Қызым, келе ұлш. Үй, жан. Келе ұқып кетір. Қызым, танысып қой, бұл Әсем тәтең. Жаным, мен сенің анаң болам. Жоқ, менің анам басқа. Мен бірдеңен дұрыс айтпаған сияқтын. Жоқ, бәрі дұрыс. Менің қызым әлақ саған үйренісіп кетеді. Маған енді жетпеген осы қыз еді. Тап-тамаша келе жатқан жоспарымның күл талқанын шығарайын деп тұр ғой. Дархан маған керек емес. Маған тұрмысқа шығу керек. Ал мына қыз қарсы болар болса, Дархан қызының көңіліне қарайтын анық. Сонда мен қайда қаламын? Қызым. Әке, бұл тәте жаман. Жаман. Жаман емес бұл тәте. Қызым. Әсем тетең бұдан былай бізбен бірге тұрады. Әнақ сенмен дос болады. Жарай ма? Сен қарсы емессің ғой? Кішкентай, менің екеуміз дос боламыз. Солай ма? Сен қыз, сенен қалай құтылсам екен? Мені ана деп атаудан бас тартып отырсың. Әлі талай кедергі келтіретін сияқтысың. Алмаған қиындықтардың керегі жоқ. Осы күнге дейін қиналып өмір сүріп келе жатқанымды жеткілікті. Енді басыма сен қосылатын болсаң, Дархан сен үшін менен теріс айналар болса, жаман болады. Мүмкін сені анаңа бере салармыз? Оған Дархан келісер ме екен? Алло? Алло? Дархан, телефонды қоймаш? Не керек? Дархан, мен есік алдында тұрмын. Қызымды тым құрғанда сыртынан көруге мүмкіндік берш? Жоқ. Дархан, сен үйге көңілдесінді кіргізіп алғансың ба? Ол менің болашақ әйелім. Менің қызыма қиын болады. Қалай түсінбейсің? Сен бақытқа лайықты жансың, бақытты бол. Бірақ қызымды маған берш. Жазира, біз бұл әңгімеге қайтып оралмаймыз деп келісіп едік қой. Болды енді, нүктесін қой. Екінші хабарласушы болма. Сау бол. Не деген түсінбейтін әйелі бір? Баламды бермейді. Оған толықтай көзім жетті. Мен анамын. Маған қызымның бақытты болғаны керек. Дархан қызыма бар жақсылықты сыйлайды деп ойлап отырсам, ол болса үйге бөтен әйелді алып келген. Бөтеннің аты бөтен емес пе? Ол ертең менің қызыма қысым жасаса не болмақ? Қызым әлі кішкентай, ештеңе түсінбейді. Ашық айта да алмайды. Жас кезінен санасына соққы болар болса, не болады? Болашақ өміріне үлкен кесапатын тигізеді емес пе? Мен оған жол бермеймін. Қайткен күнде де қызым менімен болады. Оған Дархан кедергі жасай алмайды. Себебі мен анамын. Дархан бір жыл бұрын ажырасқан, қызын жалғыз тәрбиелеп отырған әке. Кішкентай десе бар жанын беретін әкенің тек бір ғана кемшілігі бар. Ол қызының анасымен көрісіп тұруға қарсылығы. Бауыр еті баласын бір көруге зәру болған Жазираның бұл үйдің табалдырығын тоздырып келе жатқанына бір жыл болды. Үйге келіп қызын көргісі келетінін айтса да, бұрынғы күйеуі қарсылығын білдіріп үйден қуып шығады. Іштей қызына ана керек екенін білетін Дархан үйге Әсем атты келіншекті алып келеді. Жас әйелі қызын туғанындай жақсы көріп кетер деген сенімді жүреді. Бірақ кішкентай қызбен Әсемнің ара қатынасы бірінші күннен бастап дұрыс болмайды. Ешкім жоқ. Дарханның дауысы естіліп тұрған жоқ. Енді қызыма жету ғана қалды. Қызымның менің қасымда болу үшін қылмысқа да баруға дайынмын. Қызым, жаным, алтыным, сені де көретін күн бар екен ғой. Анашым. Құлыным сол. Жаным сол, мен сені алып кетуге келдім.
Бұл жерде қалмайсың қазір. Наны кей болшы. Сен мен сағындың ба? Өз қызыңды өзің ұрлайын дедің бе? Мен сенен барлығын күткем. Бірақ осында иттікке төмен әрекетке барады деп мүлдем ойлаған жоқ. Қызым, бөлмеге бара қойшы. Маған не қыл дейсің енді? Баланы көрсетпей атсаң. Оның үстіне көңілдесіңді үйге кіргізіп апсың. Көңілдесім емес. Ол менің болашақ әйелім. Өйткені ол жақсы ана болады. Себебі ол адал. Қыздарымды да жақсы көреді. Кім көрінгенде қыздарыма жақындататын мен де ақымақ емеспін. Мына ақымақ сонда не ойлайды? Жарайды. Қызым ұрлап кетті делік. Сонда мені іздеп таба алмайды деп ойлағаны ма? Әлде қол қусырып қарап отырады деп ойлады ма? Ақымақ десе ақымақ қой. Осындай әйелмен қанша жыл қалай отасқам? Өте төмен әрекетке барды. Бұл қылығын мен ешқашан кешірмеймін. Жауапкершілікке тартылатын болады. Дархан, бізді жіберші. Біз сенің өміріңде болмаймыз. Жаңа әйеліңмен, жаңа отбасыңмен бақытты бол. Сонда сен не? Мені қызымсыз бақытты болады деп ойлайсың ба? Мен саған қызымды жайдан жай ертіп жібере салады деп ойлайсың ба? Әлде саған қиын болсын, сен қиналсын деп қызымды көрсетпей жүр деп ойлайсың ба? Ауырттың. Әдейі істеп жатырмын. Мен сенің тәніңді ауыртсам, сен менің жанымды ауырттың. Жазира, біз сенмен бақытты отбасылар қатарында едік қой. Сен барлығын бір мезетте бұтшытын шығардың. Айтшы неге? Неге? Сонда сенің ана тауып алған адамың менен артық болғаны ма? Мен саған опасыздық жасамадым. Аяғымнан шалды менің. Сенің осы әңгімеңе сеніп қалатын мен ақымақ деп ойлайсың ба? Айке, ана ұрыспандаршы. Қызым бәрі жақсы. Ештеңе де жақсы емес. Қазір үйге сот орындаушысын шақырам. Барлық үшін жауап бересің. Не үшін? Бүгінгі істеген қылығың үшін. Ажырасып кеткеннен кейін ер азамат онша азап тартпайтын сияқты. Ол өзінің көңіл жарасын жазатын адамды тез табады. Ең қиыны әйел мен балаға. Ажырасу әйел үшін үлкен депрессия. Бала үшін комплекс. Әйелге күйеу, еркекке әйел табылады. Бірақ ол адам балаға әке немесе ана бола алады ма? Басты мәселе осы. Проблемадан қашқанмен өзіңнен қаша алмайсың. Демек, мәселе туындады ма, оның шешу жолдарын табу керек. Жаның күйзеліске ұшырады екен, арнайы мамандардың, психологтардың көмегімен күйзелістен шығу керек. Жаңа өмірге тек осыдан кейін ғана аяқ басқан дұрыс. Дархан. Үндеме. Қазір сот орындаушы келеді. Соған бәрін айтасың арыз арманыңды. Оғынға дейін үніңді шығармай отыр. Айтшы, мені неге осынша қинайсың? Менің еш кінәм жоқ десем неге түсінбейсің сен? Үндеме дедің ғой. Құдайым ай, көмектесе көрші. Не істесем болар екен? Менің сөздерімді тыңдағысы да келмейді. Бірақ қызымның, кіші қызымның тәрбиесіне араласқым келеді. Үлкенім қазір басқа қалада, оқуда жүр. Егер де ол осының бәрін біліп қойса, не болмақ, қандай күйде болады? Ана ретінде екеуіне де уайымдаймын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, келіңіз отырыңыз. Жазира, сіз болдыңыз ғой? Иә, осы әйел. Сот аяқталғаннан кейін мені мазаламай бердіңіздер. Арада бір жыл өтті. Ал енді не болып қалды, айтыңыздар. Мен бар болғаны қызымды көргім келді. Тыңдамаңыз. Бұл әйел менің қызымды ұрлап кетпекші болды. Соттың шешімі бойынша кіші қыз әкесімен қалатын болған. Сонда сіз соттың шешіміне қарсы келіп отырсыз ба? Сіз түсінесіз бе? Мен анамын ғой, қызымды жай ғана көргім келді. Ал Дархан болса, маған көрсетпеді. Есіктің алдында қанша тұрдым, табалдырықты тоздырдым. Дархан маған мүлдем көрсетпеді ғой қызды. Жазира, сіз соттың шешіміне қарсы шығып отқаныңызды білесіз бе?
адам ұрлауға қатысы бар деп айыпталуыңыз да мүмкін. Ол менің қызым қой. Қызым екенін маған сатқындық жасаған кезде ойлауын керек еді. Ханым, маған көмектесіңіздерші. Мені әйел ретінде, ана ретінде түсінесі деп ойлаймын. Мені қызымнан айырмаңыздаршы. Қатты қорқып тұрмын. Бірақ не үшін қорқам? Онсыз да қызымды көріп тұру құқығынан айырылғанмын. Бұдан асқан қандай жаза қолдануым мүмкін? Жақсы, мен екеуіңізді де естідім. Жазира, егер де сіз соттың шешіміне қарсы болатын болсаңыз, қайта апелляцияға бере аласыз. Қалай ол, мүмкін емес. Біз дербес азаматтардың құқығы қорғалатын мемлекетте тұрамыз. Егер азаматша өзіне шығарылған үкімге қарсы болатын болса, онда істі қайта қарауға мүмкіндігі бар. Сонда осы жағдайлардың бәрінен кейін сіз бәріне көз жұма қарай бересіз бе? Бұл жағын сот шешеді. Бірақ үйге ұрлана кіргеніңіз құжаттарға жазылатын болады. Мен қызымды көріп тұрсам болады ма? Аптасына бір рет болса да? Жаңа айттым ғой, ол жағын сот шешеді. Ал егер де бұрынғы күйеуіңіз қарсы болмайтын болса, онда көріп тұра аласыздар. Ол жағын өз араларыңызда шешіңіздер. Дархан өлсе де менің пайдама шешім қабылдамайды. Ол мені жек көреді. Бұрынғы сүйіспеншілігі өшпенділікке айналған. Көздерінен бәрін де оқып тұрмын. Десе де өзім де таңғаламын. Бірақ мен бұл адамды әлі де жақсы көремін. Үйіне басқа әйел алып келген естіген кезде жүрегім қанжылады. Мен уақытты кері қайтара алмаймын. Сондықтан да көндіккеннен басқа амалым жоқ. Жақсы, онда мен жүрейін. Сіздер ересек адамсыздар. Өз орталарыңыздағы мәселені шешіңіздер. Жақсы, рахмет. Сен де бір көргің келмейді. Бар, сен де бар. Балақай, не істеп отырсың? Мен балақай емеспін. Тыңдашы, дос болайық. Сен менің анам бола алмайсың. Ей, тыңда мені. Егер де мен әкеңе қарсы қоятын болсаң? Мына қыз менің қанымды ішіп қойды. Дархан болса, мені қызымен бірден тіл табысып кетеді деп ойлайды. Ал мына қыздың істеп отырғаны мынау. Мені өзіне мүлдем жақындатпайды. Не істерімді де білмеймін. Бүгін анасын көріп мүлдем есіріп кетті. Мен қазір бұл қызды сабасына түсіріп, дегеніме көндіру керекпін. Сен жаман әкеңе айтып берем. Жаба аузыңды. Мені қазір барып әкеңе жамандамақшысың ғой. Отыр осы жерде. Әке. Не болды қызым? Жылапсың ғой. Ана тәтені үйден қуып жіберіңізші. Ол мені ұрамын деді. Ол мені ренжітті. Ей жаным, жаным. Сен не айтып кеттің қызым? Әсем? Қызым не айтып тұр? Кішкентай болса да барлығын түсінеді, біледі. Бірақ менің қызымның өтірік айтуы мүмкін емес. Кішкентай періште жалған сөйлемейді ғой. Әсем шынымен де балаға қол көтермекші болған ба? Мен оған сенген едім ғой. Кішкентайымның жылағанын көріп, жүрегім қарс айырылып кетті. Оған тиіскен кез келген адамнан жауапкершілік алам. Кел, отыр. Жан, не болды? Семен қызыма ұрысыпсың ғой? Семен қызыма айқайладың ба деймін? Жоқ, оны қайдан шығардың? Қызым айтып тұр ғой. Семен қызыма айқайлап қол көтердің де кімсің? Мен ештеңе істеген жоқпын деймін, рас айтамын. Қызым, осы тәтеме саған тиіскен? Мен айтып тұр ғой. Кішкентай балаға өтірік айтып не көрініп тұр? Анасы, анасын көрді емес пе? Шешесі бәрін ұйымдастырып отырған. Ол біздің бақытты болғанымызды қаламайды. Мен сенен соңғы рет сұраймын. Дархан, шын сөзім. Сен өзің де білесің ғой, балаларды қаншалықты жақсы көретінімді. Сен олай айтпақ түгілі қалай ойлай аласың? Мына қызды ая, ұстап берді ғой. Енді болмағанда мені үйден қуама деп ойлап қалдым. Сөздерім сенімді шықты. Сен дау деймін. Демімді ала алмай қалдым. Дархан менен жасы үлкен. Жастығыммен өзіме қаратып алғанымен ашуланған кезде қатты қорқамын. Сосын менен көрі оған қызы жақын екенін түсініп тұрмын. Қызым, бөлмеге бар ғойшы. Сен маған әлі сенбей отырсың ба? Сенем, сенем жан. Қызбалыққа салынып кеттім. Кешірші, ренжімеші.
Сен менің қызымды қатты жақсы көретінін білесің ғой. Үлкен қызың қашан келеді? Ол сабақта ғой. Жаңа жылдан кейін келіп қалар. Мені ол да қабылдамасашы? Үлкен ғой ол. Түсінер. Байындама. Мен бәрінде түсінем. Таш жүрек адам емеспін. Қызым мен Жазираның бір-біріне деген сағынышын көрдім. Қызым үшін анасының орны ойсырап тұр. Және ол орынды ешкімде баса алмайды. Әсем қызыма, ана орнына ана болама деп ойлап едім. Олай болмады. Бұл әйелден аналық мейірім шықпады. Жақсы болуға тырысады. Бірақ қызым қабылдай алмады. Араларында не болғаны бір құдайға ғана аян. Ал енді мен не істеуім керекпін? Намысымды аттап өтіп, Жазираға бір мүмкіндік берсем, қалай болады? Қателігін түсінетін шығар. Ол да қиналып жүр. Жазасын алды. Дархан бір жыл бұрын ажырасқан, қызын жалғыз тәрбиелеп отырған әке. Кішкентай десе бар жанын беретін әкенің тек бір ғана кемшілігі бар. Ол қызының анасымен көрісіп тұруға қарсылығы. Бауыр еті баласын бір көруге зәру болған Жазираның бұл үйдің табалдырығын тоздырып келе жатқанына бір жыл болды. Үйге келіп қызын көргісі келетін айтса да, бұрынғы күйеуі қарсылығын білдіріп, үйден қуып шығады. Іштей қызына ана керек екенін білетін Дархан үйге Әсем атты келіншекті алып келеді. Жас әйелі қызын туғанда жақсы көріп кетер деген сенімде жүреді. Бірақ кішкентай қызбен Әсемнің ара қатынасы бірінші күннен бастап дұрыс болмайды. Ана деуден бас тартқан қыздан құтылудың амалын іздеген Әсемнің өшпенділігі күн санап өршелене түседі. Шаңыраққа бөтен әйел келгенін естіген Жазира қызын үйден ұрлап алып кетпекші болады. Бірақ үйге мезгілсіз уақытта келіп қалған Дархан Жазираның ойын жүзеге асырмайды. Керісінше сот орындаушысын шақырып, бұрынғы әйелін жауапқа тартпақшы болады. Бірақ сот орындаушысы балаға ана мен әкенің бірдей керек екенін айтып, шешімді өздеріне қабылдауға мүмкіндік береді. Ажырасқан соң бала ана мен қалама, әкемен қалама деген сұрақтар жиі қойылып жатады. Негізінде заң ананың жағында болғаны мен бала тәрбиесінде әкенің алар орны да ерекше. Кей кездері бала әкемен қалып жатады. Соттың шешімі бойынша қабылданған қаулыға келіспейтін аналар бар. Әкенің бірі баладан қашса, екіншісі бірге болғысы келеді. Ал бұл жерде бала психологиясымен санасып жатқан адам бар ма? Бала үшін ата-ананың бірге болғаны маңызды. Бөтен біреудің шаңыраққа келіп, ана орнын басады деген ойдың өзі кішкентай баланың психологиясына үлкен ауытқулар алып келеді. Жазира, тыңда. Мен шешім қабылдадым. Біздің арамызда не бір түсініспеушілік, келіспеушілік болды. Бірақ оған қызымыздың ешқандай қатысы жоқ. Мұны мен не айтқым келіп тұр? Дархан, тағатын тауыспаш? Мен саған қызымызды көріп тұруға рұқсат етем. Рас айтасың ба? Иә. Қызым сені сағынады, жылайды. Оның бәрін көріп тұрып, әкесі ретінде шыдай алмадым. Рахмет саған. Тек тыңда, қызымды маған қарсы қойма. Егер осындай қылығыңды байқайтын болсам? Дархан, рахмет саған. Айтқаның бәрін орындаймын. Қызымыз қазір балабақшада. 2 сағаттан кейін келеді. Егер күткін келсе, осында бол. Өз құлағыма өзім сене алмай тұрмын. Шын айтып тұр. Еш қалжыңсыз, бүкпесіз. Маған қызымды көруге рұқсатын беріп жатыр. Дарханды жүрегі қатайған қатыгезге айналды ма деп ойлап жүредім. Бұным қате болып. Ол әлі де сезімге ерік беріп, жүрегімен сезіне алатын жан екен. Күтем әрине. Дархан, сен білесің ба? Мен бүгінгі күнді қалай күткенімді. 2 сағат деген не ол? Тек еркін сынып кетпе. Қайда жүргеніңді біл. Мен сенің бұл жақсылығыңды ұмытпаймын. Сен ойлап істеп отырған жоқпын. Барлығы қызымыздың бақыты үшін.
Осы жерде бол, немесе бөлмеге барып, емін-еркін күтіп отырсаң болады. Құдайым, рахмет саған. Тілегімді қабыл алған. Бұл шешімді қабылдау үшін мен де қиынға соқты. Мен өз-өзімді аттап кеттім. Маған сатқындық жасаған адамды тағы да отбасыма кіргізіп отырмын. Енді ары қарай әліптің артын бағу керек. Егер қателік жасар болса, соңғы мүмкіндігін жоғалтқан болады. Сен қайдан жүрсің? Сәлеметсіз бе? Мен сенімен амандасы емес, сұрақ қойып тұрмын. Сіз кімсіз? Түсінбедім. Мен Дарханның әйелімін. Ол маған үйлендім деген жоқ, алып келдім деген. Әйелімін дедім. Жарай, қобалжымаңыз. Сіз не істеп тұрсыз менің үйімде, менің ас үйімде? Баламды күтіп отырмын. Қазір Дарханды шақырам, қуып шығады. Ол мені өзі шақырған. Мына әйел не деп тұр? Өзі рұқсат берді. Қашан, не үшін? Әлде бұрынғы әйеліне көңілі бар ма? Мүмкін сезім қалып қойған шығар. Ең не істесем болады? Мен бұл оқиғаны өз пайдама шешетінде етіп, бірдеңе ойлап табу керекпін. Басқаша болар болса, біткен жерім осы. Дарханнан да, жақсы өмірден де, пәтерден де айырылып қаламын. Бұл сөздерің үшін өкінем деп ойламайсың ба? Жоқ. Мен бар шындықты айтып тұрмын. Дарханның өзі де біледі. Олай болса, бұл үйдегі әр минутыңды тозаққа айналдырам. Қателеспе, сұлуым. Қызым мен өткен әр сәтім жұмақ пен тең. Менің көңіл күйімді ешкім де бұза алмайды. Әсем, не болды? Тыныштық па? Жоқ. Не болып қалды? Неге жыладың? Дархан, айтшы, сен не үшін мені осы үйге көшіріп алып келдің? Мен сені жақсы көрем, сен мен бірге болғым келеді. Онда не үшін мен осынша сынақ қалып қоясың? Неге бұрынға әйеліңді үйге кіргізіп, оны емін еркін жүруіне мүмкіндік беріп қойдың? Жанмау, ол енді қызымның анасы ғой. Қызын көріп тұрған ғана рұқсат бердім. Мен ол әйелді бұл үйде көргім келмейді. Сен енді маған бұйыра сөйлей бастадың ба? Жоқ. Тек қана бұл үйде бөтен адам болған қаламайым. Дархан, ол сенің бұрынғы әйелің. Сенің көңілің қайтадан сол әйелге ауып кетеме деп қорқамын. Ақымағым, оны қайдан шығардың сен? Бұл менің мүмкіндігім. Мен ана әйелден құтылмайтын болсам, тыныш өмір сүре алмаймын. Бұндай жағдайларды өтірік айтудың да еш айыбы жоқ. Азар болса, бір адам қайтадан бақытсыз болып, сорлап қалар. Есесіне менде барлығы да жақсы болады. Өз айтты. Мақсатым күйеуімді қайтарып алу, қызым жай ғана сылтау деп. Жоқ. Мені бұл үйде қуып шығып, сені менен алып қоятынын айтты. Әсем, ерке қыз. Сөзінен де сол еркелікті байқап тұрмын. Бірақ қазір айтып тұрғаны шындыққа жанаспайды. Жазираның мінезі онда емес. Оның үстіне бір-бірімізге суып кеткенбіз. Оның бұлай айтуы мүмкін емес. Сен қателесіп тұрған шығарсың. Жазираның олай айтуы мүмкін емес. Маған сенбей тұрсың ба? Сенем ғой. Мен тек шындыққа тура қарап үйренген адаммын. Ана әкенің орнын баса алады. Ал әке болса, ананың берер жылуын балаға сыйлауға қауқарсыз. Бүгінге дейін жүргізілген зерттеулер нәтижесі бойынша бала толық қанды отбасында тәрбиеленгені дұрыс. Ал егерде ата-ананың жолы екі айырылып ажырасса, онда ортадағы баланы естен шығармай, келсе өмір сүріп үйренулері керек. Қызым, күнің қалай өтті? Жақсы өтті. Бала бақшада достарың көп па? Иә, көп. Апайлар қалай, жақсы ма? Иә, апайлар мені жақсы көреді. Алтыным сол. Бұл сәттің туғанына сене алмай отырмын. Қызымды бұлай бейқам құшақтап, иісін құшырлана иіскемегеніне бір жылдан артық уақыт өтіпті.
егер де Дархан өз рұқсатын бермегенде, бұл да болмайтын еді. Ал, анасы мен қызы не туралы сөйлесіп отыр екен? Әке, енді біз бұрынағыда тұрамыз ба? Жоқ, қызым. Анаң сені көруге андасанда келіп тұрады. Жазира, сен қызды неге үміттендіре бересің? Мен іштеңе деген жоқым ғой. Ол өз ойынан шығарып алғаны ғой. Қызық. Жазираны жақсы білемін деп ойлаған едім. Олай болмай шыққаны ма? Әсемнің сөздері енді шындыққа жанасып тұрған сияқты. Бірақ оның көздері шындықты ғана айтып тұр. Бұл жолы неге екенін білмейм. Жазираға ғана сенгім келеді. Қазір мен ашып келейін. Қызым менің, әкеңе ондай сұрақтар қоя берме. Жарайды. Жүгіріп бөлмеге бара қой. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Келіңіз, отырыңыз. Иә, сіздер өзара шешімге келген сияқтысыздар ғой. Иә. Қызымыздың болашағы арадағы ренішті маңызды болды. Дарханға рахмет. Қызымды көріп тұрған рұқсат берді. Егер өзара мәмілеге келген болсаңыздар, онда сотқа беретін арызды қайта қарастыру керек емес қой. Әлде Жазира, сіз баланы өз қарауыңызға аласыз ба? Баламды өзіме алғым келетін арыз. Бірақ оны қалай айта аламын? Егер де сотта тағы да жеңіліп қалар болсам, онда қызымды мүлдем көре алмай қаламын ғой. Жоқ, мен өр әкесі жақсы қарайды ғой. Сенімдісіз бе? Бала өсе келе өзі шешер. Жақсы, онда менің жұмысым аяқталды. Егер де сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Сен шынымен де солай ойлайсың ба? Қызымның менімен қалғанын құптайсың ба? Әрине, сен нағыз әкесің. Қамқорсың. Өте жақсы әкесің. Қызымызды сенен басқа ешкім жақсы көре алмайды. Анашым, сенің тамағыңызды жақсы көрем. Мен саған келген сайын осындай тамақ жасап берем, жарайды ма? Рахмет, анашым. Менің қызым не істеп отыр? Анам дайындаған тамақты істеп отыр. Маған да салып беріңдерші. Анашым, әкеме де беріңізші. Жарайды. Ой, рахмет. Ас болсын. Кел, ауызға шүр, кел. Әке сағынады ма? Иә, дәмді екен. Бақыт отбасы болып отырсыңдар ғой. Әсем, кел, сен де отыр. Жоқ, мен отыруға келген жоқпын. Мен жоқ іздеп келдім. Не іздедің? Менің әшекейім жоқ. Қалай? Білмеймін. Бұл үйде сенің әйеліңнен басқа бөтен ешкім жоқ. Әсем, қатты кетпе. Мен бірдеңе деп айтсам, ойланып айтамын. Дәлелің бар ма? Жоқ, бірақ мен түйсігім алдамайды. Әйеліңді тексеру керек. Тексеру? Мә, ал, тексер. Тексер. Бірдеңен тауып алсаң, мұрныңды кесіп берейін. Міне, көрдің бе, ұрлықша. Дархан, мынаған не дейсің? Тағы да қорғайсың ба? Жазира, кет. Дархан? Кет дедім саған. Менің ешқандай кінәм жоқ. Жазира, шығып кет дейім саған. Қызым, бөлмеңе барш. Мен таза ұжытып келем.
Дархан бір жыл бұрын ажырасқан, қызын жалғыз тәрбиелеп отырған әке. Кішкентай десе бар жан беретін әкенің тек бір ғана кемшілігі бар. Ол қызының анасымен көрісіп тұруға қарсылығы. Бауыр еті баласын бір көруге зәру болған Жазираның бұл үйдің табалдырығын тоздырып келе жатқанына бір жыл болды. Үйге келіп қызын көргісі келетін айтса да, бұрынғы күйеуі қарсылығын білдіріп, үйден қуып шығады. Іштей қызына ана керек екенін білетін Дархан үйге Әсем атты келіншекті алып келеді. Жас әйелі қызын туғандай жақсы көріп кетер деген сенімді жүреді. Бірақ кішкентай қызбен Әсемнің ара қатынасы бірінші күннен бастап дұрыс болмайды. Ана деуден бас тартқан қыздан құтылудың амалын іздеген Әсемнің өшпенділігі күн санап өршелене түседі. Шаңыраққа бөтен әйел келгенін естіген Жазира қызын үйден ұрлап алып кетпекші болады. Бірақ үйге мезгілсіз уақытта келіп қалған Дархан Жазираның ойын жүзеге асырмайды. Керісінше сот орындаушысын шақырып, бұрынғы әйелін жауапқа тартпақшы болады. Бірақ сот орындаушысы балаға ана мен әкенің бірдей керек екенін айтып, шешімді өздеріне қабылдауға мүмкіндік береді. Көп замай Дархан Жазираға қызын қалаған уақытында келіп көріп тұруға рұқсат береді. Бұл жаңалыққа күйінген Әсем Дархан мен Жазираның қайта қосылып кету мүмкіндігін ойға келіп, араға іртік салмақшы болады. Бірде әшекелерім жоғалды, бұрынғы әйелім ұрлап алды деп жала жауып, үйден қуып жібереді. Қарсыласынан құтылған Әсем енді кішкентай қызды да өз ығына жықпақшы болады. Сен немнеге жылағансың? Кет, сен жамасың. Мен сен жақсы көрем. Мен саған жақын болғым келеді. Кет! Жаба аузыңды. Мен сені жақсы көрем. Маған сөз қайтарушы болма. Егер маған қарсыласатын болсаң, әкеңді алып қоям. Әкем менікі. Әкең сенің емес, менікі. Жақында әкең сенен толықтай бас тартатын болады. Түсіндің ба? Ей, сен кімсің? Сен кімсің? Қалай кірдің бұл үйге? Шық. Мен өз үйімдемін. Сен маған шық дейтінде кімсің? Елана, сен ба? Иә, мен. Не, мені көрем деп ойламадың ба? Елана, сен қайдан жүрсің, қызым? Әке, сіз қайда жүрсіз? Мен сіздерге тосым сый жасайын деп ошаққа келіп тұрсам, мына кісі кім бұл? Неге қауынаға тесіп тұр? Әсем, сен қызыма тестің бе? Иә, ол сіңілімді ұрсып ұрып жатты. Мен келмегенде не боларын бір құдай білер. Кет бір, табаныңыз жалтырады. Енді сен бұл үйден көрмейтін болайын. Дархан, мен ешқандай да кінәм жоқ. Менің қызыма сен түгілі мен қол көтермегем. Сенің қалай дәтің барды? Дархан, мен әдейі емес. Кет дедім ой, кет бар. Қыз баласы үшін анасынан жырақта болу үлкен соққы болып тиеді. Десе де анасының қасына келіп, аз да болса да уақыт өткізгені бойындағы агрессия мен ашуды тарқатып жібере алады. Бөтен әйелден сезінген суықтық, пайда болған мұз ана махаббатына төтеп бере алмай еріп кетеді. Қыз бала әке махаббатына да зәру. Ол үшін әке асқар тау, үлкен қорғаныс күшімен тең. Қандай жағдай болмасын, әкенің кез келген оқиғадан құтқарып алатыны сезеді, біледі. Бұл сезім үлкен сенімділік сыйлайды. Мен қателік жасаппын. Қызымды өз анасына сенбедім. Бөтен біреуді қасына отырғызып қойдым. Қызыма ана керек екенін білсем де, анасынан айырдым. Бұл қылығым дұрыс болмаған сияқты. Енді не істесем болар екен? Жазираға да нақақтан нақақ кінә арттым. Ұрлық жасадың деп айыптадым. Бұны менде дұрыс болмады. Ары қарай қалай өмір сүреміз? Ең дұрыс шешім Жазираны қайта шақыртайын. Қыздарым анасының қасында болғаны дұрыс болады. Жазира екеуміздің арамыз бұрынғыша болмасы анық. Бірақ балаларым үшін мен барлығына барам. Қыздарым бақытты болса болды. Ал олар аналарының қасында ғана бақытты бола алады.